Сәлем достар, біз сіздермен алдыңғы сабақта рационал сандарды көбейту тақырыбын қарастырғанбыз. Бүгін енді сол тақырыпқа есептер шығарайық. Алдымен бізге көбейтуге мынандай тапсырмалар берілсін. Минус 18,3 санын көбейтейік минус 5,4-ге. Бұл жерде берілген екі санды теріс сан болғандықтан, екі теріс санның көбейтіндісінің мәні оң санға тең, ал берілген санды баған түрінде көбейтейік. 18,3-ті көбейтеміз 5,4-ге. Яғни екі теріс санның минус таңбасына назар аудармаймыз. 4 жердегі үшім 12, екі үстісі 1 ойда, 4 8-ім 32 ойдағымен 33, 3 ойда, 4 бірім 4 ойдағымен 7. 5 пен көбейтеміз. 5 үшім 15, 5 түседі 1 ойда, 5 8-ім 40 ойдағымен 41, 4 ойда, 5 бірім 5 ойдағымен 9. Нәтижесін қосамыз. 2, 8, 8, 9. 2 санға үтір айырамыз. Үтірденген 2 орынды сан 1, 2. Сонда берілген 2 өрнектің көбейтіндісінің мәні 98,182. Енді бізге осы сандарды бұлай көбейтуге берілсін. Алдыңғы бірінші санымыз минус 18,3 санын көбейтейік 5,4-ге. Біреуі оң сан, екіншісі теріс сан. Олай болса, біреуі теріс сан болғандықтан мәні таңбасы минус болады, ал көбейтіндінің мәні 98,182-ге тең. Ал екінші 18,3-ті көбейтейік минус 5,4-ге. Яғни жоғарыдағы екінші мен үшіншінің көбейтіндінің мәні бірдей болады. Минус 98,182-ге тең. Енді бізге екінші есеп мынандай берілсін. Мысалы, минус 11 санының квадратына қосайық 1-ді. Бұл жағдайда алдымен берілген минус 11 сан өз-өзіне 2 рет көбейтуіміз керек. Яғни, минус 11 сан көбейтеміз минус 11-ге. Осы 2 санның көбейтіндісінен кейін 1-ді қосамыз. Ал 11-ді 11-ге көбейтсек, 11-ді квадраты бізде екеуде теріс сан болғандықтан мәні плюс 121-ге тең. Ал оған 1-ді қоссақ, мәні 122-ге тең. Енді осыған ұқсас бізге бөлшек түрінде берілсін. Минус 4-тен 3-тің квадратына алайық 2-ні. Олай болса, берілген минус 4-тен 3-тің квадрат дегеніміз, минус 4-тен 3-ті өз-өзіне 2 рет көбейт деген сөз. Минус 4-тен 3-ті көбейтеміз минус 4-тен 3-ге. Азайтамыз 2-ні. Бұл жағдайда алым мен алымын, бөлім мен бөлім квадраттаймыз. Екі санымызда теріс сан болғандықтан таңбасы плюс болады. Бөлімінде 16, алымында 9. Азайтуымыз керек 2-ні. Ал біз 2-ні жазаламыз кез келген аралас сан түрінде. 16-тан 9 минус 1 бүтін. Екінші бөлшектің бөлімі 16 болғандықтан 16-дан 16 деп. Ал модулі бойынша бізде аралас сан үлкен. Яғни үлкен саннан кіші санды азайтып, үлкен санның таңбасын қалдырамыз. Минус 1 бүтін қалады. Бөлімі 16 өзгермейді. Алымы 16-тан 9-ды азайтамыз. 16-тан 9 азайтсақ, мәні 7-ге тең. Және минус 1 бүтін 16-тан 16-ның таңбасы минус болғандықтан мәні теріс сан болады. Яғни бұл өрнектің минус 4-тен 3-тің квадратынан 2-ні азайтқандағы мәні минус 1 бүтін 16-тан 7-ге тең. Енді бізге келесі мынандай өрнектің мағынасын табу берілсін. Үшінші тапсырма. 11-ден 2 көбейту керек, жақшаның ішінде x қосылған y-ге. Бұл жерде x-тің мәні болсын бізде минус 13-ге тең болсын, ал y-тің мәні тең болсын 2-ге. Олай болса, берілген өрнекке x пен y белгісіз айнымалылардың орнына минус 13 пен 2-ні қойып шығамыз. Сонда 11-ден 2 көбейту, x-тің орны минус 13 қосылған 2. Алдымен жақшаның ішіндегі 2 өрнекті қосуымыз қажет. Алдындағы 11-ден 2 қалады.
минус 13-ке 2-ні қос дегеніміз, біреу оң сан, екіншісі теріс сан болғандықтан, үлкен саннан кіші санды азайтып, үлкен таңбасын қалдырамыз. Яғни 13 үлкен, модулі бойынша 13-тен 2-ні алсақ 11 қалады. 13 санының модулі үлкен болғандықтан минус 11-ге тең. Енді бұл жерде 11 мен 11 саны қысқарады. Олардың орнында 1 қалады. Сонда минус 1-ді 2-ге көбейтеміз. Сонда бұл өрнектің мәні минус 2-ге тең деген сөз. Келесі тағы да 4-ші есебіміз. Өрнекті көбейтінден орнауымыз қажет. Мысалға, минус 9m-ді көбейтейік минус 3-тен 2n-нің кубына. Алдымен бізде көбейтінден орындамас бұрын минус 3-тен 2n-нің кубтау, яғни өз-өзіне 3 рет көбейтуіміз қажет. Оны біз ашып жазбаймыз, 9m-ді қалдырамыз. Енді бізде минус 3-тен 2 коэффициент 3 рет тұрғандықтан 3 саны көбейтіндісін оны бөлік есептейік. Яғни оны мына бөлікке минус 3-тен 2n-ді өз-өзіне көбейтеміз 3 рет. Минус 3-тен 2n. Көбейту минус 3-тен 2n. Олай дегеніміз, сандары минус 3-тен 2, минус 3-тен 2, минус 3-тен 2, 3 санның коэффициенті бірдей. Яғни алғашқы екеуін көбейтсек плюс болады, үшіншісін көбейтсек таңбасы минус болады. Енді бұл жерде бөлімдері барлығы 3, яғни 3-ті өз-өзіне 3 рет көбейтеміз. Оның мәні 27-ге тең. Алымындағы 2-ні өз-өзіне 3 рет көбейтеміз. 2-нің кубы ол 8-ге тең. Және n-нің дәрежесі де 3-ге тең. Енді осы жерде біз минус 9m-ді көбейтеміз минус 27-ден 8-ге. Жанында n-нің кубы бар. Енді бұл өрнекте қараңыздар, алдында минус 9 пен минус 27-ден 8 деген айнымалылардың коэффициенттерді. Сол коэффициенттерді бөлек жазып алайық. Оны көрсету үшін мен мына жазғанымды мынандай жақшаға аламын. Яғни бұл жердегі өрнектің біз кубын ғана есептедік. Енді жалғастырамыз. Минус 9-ды біз көбейтуіміз қажет минус 27-ден 8-ге. Және айнымалы m мен n-нің кубы бар. Көбінесе әріптердің арасында көбейту таңбасы жазылмайды. Соны ескеруіміз қажет. Енді бұл жердегі 2 теріс санды көбейтсек, нәтижесі оң сан болады. 9 бен 27 саны екеуі де 9-ға қысқарады. 9-ның орнында 1 қалады, 27-нің орнында 3 қалады. Мәні 3-тен 8-ге тең. 3-тен 8 m n-нің кубы. Ал алдындағы коэффициент 3-тен 8 бізде бұрыс бөлшек. Оны аралас сан түрінде жазатын болсақ, 2,3-тен 2 m n-нің кубы. Олай болса, біздегі 4-ші есептің шешімі 2,3-тен 2 m n-нің кубына тең. Тағы да есептер шығарып көрейікші. Енді бізге мынандай тапсырма берілсін. Берілген өрнекті есептеуіміз қажет. Ол бізде 5-ші тапсырма. Жақшаның ішінде 4-тен 1-ден азайтуымыз керек 3-тен 2-ні, көбейтуіміз керек 5-тен 4-ті, алынған 15-тен 2-ге. Яғни екі өрнектің айырымын көбейтуіміз керек, нәтижесін көбейтеміз минус 5-тен 3-ге. Бұл өрнекті шығару үшін алдымен жақшалардың ішін екі жолы бар. Алдымен барлығын бірақ есептеуге болады, немесе жеке-жеке амалдар ретімен. Бізге ең тиімдісі жақшаларды ретімен қатар бәрін орындағанға. Алдымен бірінші жақшаның ішіне 4-тен 1-ден азайтайық 3-тен 2-ні. Берілген 2 жай бөлшекке ортақ бөлім беретін болсақ, 4 пен 3-ке ортақ бөлім 12. Яғни ортақ бөлім 12, 4-ке бөлімі 4-ке толықтауыш көбейткіш 3-тен, ал бөлімі 3-ке толықтауыш көбейткішіміз 4-ке. Сонда алымын көбейтсек, 3-тен 1-ді көбейтсек 3, 4 пен 2-ні көбейтсек 8. Дәл солай екінші жақшаның ішіндегіне берілген 2 жай бөлшектің ортақ бөлімін табайық. 5 пен 15-ке ортақ бөлім 15 болады. 15 бөлімінің 5 болған кезде оның толықтауыш көбейткіші 3-ке тең, ал 15-тікі 1-ге тең. Олай болса алымын көбейтеміз. 4 3 12 алынған 2. Көбейту минус 5-тен 3. Тең. Енді бірінші жақшаның ішін орындайық. Бөлімінде 12 қалады.
алымында 3-тен 8-ді азайтсақ, мәні минус 5-ке тең. Яғни минус 12-ден 5. Көбейту. Екінші жақшаның ішінде бөлімі 15, алымы 12-ден 2-ні азайтсақ 10-ға тең. Көбейтеміз минус 5-тен 3-ті. Енді 3 санды көбейтуіміз қажет бір-біріне, бірақ бірінші санымыз бізде теріс, және соңғы үшінші санымыздың мәні теріс болғандықтан, 2 теріс санды көбейтсек 10 сан болады. Ал үшінші санға көбейтсек те таңбасы 10 сан. Олай болса, бізге тек алымын бөлімін бір бөлшекке жазайық. Бөлімінде 12 көбейту 15 көбейту 5-ке болса, алымында 5 көбейту 10 көбейту 3. Енді бұл жерде көбейту амалында бізге қысқартуға болады. 5 пен 5 екеуі де бірден 5-ке қысқарады. Ал 15 пен 10 екеуі де 5-ке қысқарады. 10-ның орнында 2, 15-тің орнында 3 қалады. Және сол сияқты 3 пен 3 де қысқарады. Ал 12 мен 2 саны екеуі де 2-ке қысқарады. Сонда бізде алымында 1 қалды, бөлімінде тек 6 қалды. Мәні 6-тан 1-ге тең. Енді бізге 6-шы тапсырманың шартын табуымыз берілсін. 6-шы есептің шартында минус 5 бүтін 5-тен 2-ні көбейтуіміз қажет 3 бүтін 125-ге. Осы 2 санның көбейтіндісін көбейтуіміз қажет тағы да минус 5-тен 2-ге. 3 өрнектің көбейтіндісінен барып 32 сан азайтуымыз қажет. Яғни берілген есептегі жай бөлшектің барлығын ондық бөлшекке айналдыруымыз қажет. Олай болса, бұл есепте минус 5 бүтін 5-тен 2-ні бірден ондық бөлшекке айналдырсақ, яғни бөлімі 5-тің орнында 10 болу керек. Ал алымына бөліміне қаншаны көбейтсек, алымына да сол санды көбейтуіміз қажет. Сонда мәні минус 5 бүтін 10-нан 4-ке тең. Көбейту 3 бүтін 125. Көбейту, ал минус 5-тен 2 дегеніміз ол да 0 бүтін 10-нан 4-ке тең. Минус 0 бүтін 10-нан 4. Осы 3 мәнді көбейтіп, 32 санынан азайтуымыз қажет. Ал бізде қарасақ мұқият, алғашқы 3 санның ішінде 2 сан теріс. Онда 2 теріс санды көбейтсек 10 сан, 10 санды 10 санға көбейтсек те мәні 10 санға болады. Олай болса, минус таңбасына назар аудармай, баған түрінде көбейтіп алайық. Алдымен 3 бүтін 125 санын көбейтейік 5 бүтін 10-нан 4-ке. Яғни көбейту кезінде жай бөлшектерді өтірген назар аудармаймыз. 4 бесім 20, 0 түсет 2 ойда, 4 екім 8 ойдағы мен 10, 0 түсет 1 ойда, 4 бірім 4 ойдағы мен 5, ал 4 үшім 12. Дәл солай енді 5 пен көбейтеміз. 5 жердегі бесім 25, 5 түсет 2 ойда, 5 екім 10 ойдағы мен 12, 2 түсет 1 ойда, 5 бірім 5 ойдағы мен 6, және 5 жердегі үшім 15. Алған нәтижесін қосамыз. 0, 5, 7, 8, 6, 1. Ал бізде үтірден кейінгі барлық үтір санын санасақ 4 орын. Яғни 4 орынға үтір айырамыз. 1, 2, 3, 4. Және бізде мәні 16 бүтін 1875. Яғни соңғы 0-ды ескермеуге болады. Енді осы санымызды біз баған түрінде 0 бүтін 10-нан 4-ке көбейтуіміз қажет. Олай болса, мен мына бөлікке жазайын. 16 бүтін 100-ден 1875 санын көбейтеміз 0 бүтін 10-нан 4-ке. Енді 4 бесім 20, 0 түсет 2 ойда. 4 жердегі жетім 28, ойдағы мен 30, 0 түсет 3 ойда. 4 жердегі 8-ім 32, ойдағы мен 35, 5 түсет 3 ойда. 4 алтым 24, ойдағы мен 27, 2 ойда. 4 бірім 4, ойдағы 2 мен 6. Ал енді үтірге айналдырсақ, үтірден кейін бізде 4 орын сан тұр, яғни 1, 2, 3, 4. Соңғы 2 нөлді ескермесек, бұл көбейтіндінің маны 6 бүтін 100-ден 75-ке тең. Олай болса, біз мына өрнектің соңына жазаламыз. 6 бүтін 100-ден 75-тен енді азайтуымыз керек 32-ні.
бұл жерде 6,175 пен 32 екеуін салыстырсақ модулі бойынша 32 саны үлкен. Олай болса, үлкен саннан кіші санды азайтуымыз қажет. Яғни баған түрінде 32-ні азайтамыз 6,175-ке. Ал бұл жерде енді азайту амалында үтірді үтірдің астына түсіруіміз керек. 32 саны бізде бүтін сан болғандықтан 32 денген үтір қойып, жетпеген 2 нольді тіркеп жазамыз. Сонда үтірге назар аудармасақ, 3200 санынан 675 сан азайтқанға тең. Енді азайтуды орындайық. 0-ден 5 алынбай, сондықтан алдындағы 2-ден бірлігін сұрап аламыз. 10-нан 5 азайтсақ 5 қалады. Келесіміз бізде 10 емес 9 болды. 9-дан 7 азайтсақ 2. Ал 2-дің орнында 1 қалды. 1 6-тан алынбайды. Алымдағы 3-тен 10-дығын сұрап аламыз. 11-ден 6-ны азайтсақ 5 қалады. 3-дің орнында 2. Үтірді орнына түсіреміз. Мәні 25,100-ден 25-ке тең. Бірақ 32 санының таңбасы минус болғандықтан минус 25,100-ден 25-ке тең. Енді бізге келесі 7-ші есепте теңдеу берілсін. Теңдеуді шығаруын қарастырайық. 7-ші тапсырма. Бөлшек берілген, алымында x, бөлімінде 3-тен 1-ден азайтуымыз қажет 6-дан 5-ті. Осының мәні тең болсын 9-дан 8-ге. Осындай теңдеуді шығаруымыз қажет. Алдымен бөлшектің бөліміндегі азайтуды орындап алайық. 3-тен 1-ден алайық 6-дан 5-ті. Оны бөлек бос орынға есептесек. Оны мына бөлікке. 3-тен 1-ден азайтамын 6-дан 5-ті. 6 мен 3-ке ортақ бөлім 6 болады. Біріншісіне 2-ден береміз. Сонда 2 бірім 2, 2-ден 5-ті азайтсақ минус 3. Яғни минус 3. 6 мен 3 екеуді 2-ке қысқарады, 3-ке қысқарады. Алымында 1, бөлімде 2. Яғни мәні минус 2-ден 1-ге тең. Сонда біз жаңа теңдеуді біз жаза аламыз. Алымында x қалады, ал бөлімінде минус 2-ден 1. Бұл тең 9-дан 8-ге. Ал біз жай бөлшекті пропорция бойынша көбейтуді білеміз. Бұл жердегі пропорция бойынша x пен 9-ды көбейтіп, минус 2-ден 1 мен 8-ді көбейтуге болады. Сонда шеткі мүшелерінің көбейтіндісі тең болу керек ортаңғы мүшелерінің көбейтіндісіне. Олай болса, 9x-іміз тең болады. 8 бен 2 екеуде 2-ке қысқарады, бөлімінде 1, алымында 4 қалады. Және мәні минус 4-ке тең. Енді x-тің мәні табу үшін x тең минус 4-ті бөлеміз 9-ға. Ал бұны біз бөлшек түрінде жазатын болсақ, x-тің мәні минус 9-дан 4-ке тең. Яғни бұл дегеніміз берілген теңдеудің шешімі деген сөз. Біз сіздермен қарастырдық рационал сандарды көбейту тақырыбын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.